Сәлем достар. Бұл екеуі бақандай 20 жыл көріспеген. Ал қазір екеуі бірге қыдырып, ғаламды құтқару үстінде. Бұның қалай басталғанын білгіңіз келе ме? Қазір айтамыз. Әзірше кішкене уақыт 1996 жылға оралайық. Мектепте ер балалардың шешіну бөлмесінде томпақ жігіт музыканың ырғағына бөленіп, душқа түсіп жатады. Бұл көріністі құрдастары бақылап тұрады. Осы уақытта мектептің спорт залында түлектерді марапаттау кеші өтіп жатады. Марапаттау үшін көпшілікке алтын зымыран лақабатымен танылған Келвин Джойнер есімді жігіт шақырылады. Келвин Джойнер өзінің әйгілі прыжогымен ортаға шығады. Мотивацияға толы сөз сөйлеп бастаған сәтте, душта жуынып жатқан томпақ жігітті құрдастары алаңға лақтырып жібереді. Залда бәрі күлкіге қарық болады. Бірақ Келвин жігітке жаны ашып, үстіндегі курткасын шешіп беріп, оған көмектеседі. Біздің уақыт Келвин бұрынғыдай танымал емес, офиста жұмыс жасайды. Әріптестердің көтерілгеніне қызғана қарап, Open Space көршісінің болмашы әзілдеріне күліп қарайды. Ол өзінің мектептегі сүйіктісі Мегиге үйленген. Кешкі ас барысында Келвин өзінің түлектердің жиналу кешіне барғысы келмейтінін айтады. Бірақ Меги кешке арнап көйлек таңдап қойғандығын айтып ашуланады. Сонда күйеуі өзінің жұмысы туралы сұрақтарға дайын еместігін айтады. Өйткені көбісі оны губернатор қызметінде болады деп ойлаған, ал ол болса жай ғана есепші. Я и не знала, что жизнь со мной это такая ужасная катастрофа. Келесі күні компьютер алдында отырған Келвин ғаламтордағы парақшасына Боб Стоун есімді кісі достық жібергенін байқады. Ол оны танымайды, бірақ достығының қабылдайды. Боб бірден кездесіп сыра ішуге шақырады. Келвин оны қайдан танитынын сұрайды. Оның бұрынғы мазаққа қалған томпақ жігіт екенін білген соң, кездесуге бірден келіседі. Келвин көз алдында тұрған качок жігіт бұрынғы мазаққа қалған томпақ жігіт екендігіне сене алмай қалады. Жігіттер столға жайғасып, көңіл көтеріп, әңгімелесіп отырады. Сәлден соң Боб барға қарай кетіп қалады. Сол уақытта бір жігіт үстелді алғысы келеді. Бірақ Келвин сыпайы түрде үстелдің бос еместігін түсіндірмек болады. Бірақ ол жігіт сөз таластырғысы келеді. Боб келіп мәселені тез шешіп тастайды. Келвин Бобтың оларды жайратып тастағанына таң қалады. Боб оған мотоциклмен бір жерге барып қайтуды сұрайды, және олар мектепке келеді. Келвин жақсы естеліктерді есіне алады. Боб болса мұңаяды. Ол жаңа досына сырын айтады. Тіпті сол оқиғадан соң ешкімнің алдында шешінбегенін айтады. Кенеттен олардың назары 96 жылға түлектерге арналған витринаға түседі. Витрина толған Келвиннің кубогы, фотосы, марапаты, бірақ бұл Келвинді қуантпады. Если бы он увидел меня сейчас, он бы решил, что я все просрал. Ол көңіл күйі түсіп үйіне келеді, Бобпен қоштасады. Бірақ Боб кетуге асықпады. Боб өзінің есеп шоттарында шатасулар орын алғанын, оған маман ретінде Келвиннің көмегі қажет екенін және соны қарап беруін өтінеді. Олар ақырында ештеңе таба алмады, өйткені Боб Келвиннің ноутбугына сыра төгіп алады. Боб Келвиннен бір түн түнеуді сұрайды да, диванға жатып ұйықтауға дайындалады. Таңертең Келвин төменге түскен уақытта есікті қағады. Өзін ЦРУ қызметкері етіп таныстырған әйел екен. Скажите, вам знаком этот человек? Келвин сол бойда Боб сатып береді, бірақ Боб қашып үлгереді. Офицер Харидан Бобтың адам өлтіру бойынша және мемлекетке сатқындық жасағандығы үшін іздестіріліп жатқанын біледі. Келвин таң қалып Бобпен мүлдем дос еместігін айтып ақталады, бірақ Боб оны контакт ретінде қалдырған екен. Сондықтан мұнан кейін ол бақылауда болатынын жеткізеді, онымен бірге офисына барады. Кабинетке кіру бойында Боб телефон соғады. Боб үлкен қиындыққа тап болғанын, және онымен офистің баспалдағында кездесуді сұрайды. ЦРУ қызметкерлері Бобтың ізінен кетеді, бірақ Боб қу болып шықты. Келвин не болып жатқанын түсіндіруін талап етеді, бірақ Боб ештеңе айтпайды. Ол досына пистолетті береді, жоғарыда ілген галстукты өртей бастайды. Сонда Келвин сыртқа атып шығып айқайлайды. Атыс басталып кетеді. Боб қарсыластарын жығып тастайды. Боб пен Келвин олардан құтылып қашпақшы болғанда, лифттің алдында ЦРУ қызметкерлері олардың жолын бөгейді. Боб уақытты созып сөзге айналдырады. Содан кейін: Мое время вышло. На 3, 2, 1. Офиста алас-қапас басталады. Мұны Боб қашуға пайдаланады. Ол үлкен терезені атып, Келвинмен бірге төменге секіреді. Олар үрленген үлкен маймылдың үстіне түседі.
Машинаға отырған соң Боб бәрін айтады. Оның сөзінше 3 апта бұрын Қара Барсук лақап атты қылмыскер Американың шпиондық программасын ұрлаған. Енді соны аукционда көп ақша ұсынған кісіге сатпақшы. Келвин оны тыңдағысы жоқ, машинаны тоқтатуын талап етеді, және бұл істен шыққысы келеді, өйткені Бобты қылмыскер санайды. Боб шын мәнінде не жағдай болғанын айтып береді. Ол әріптесі Фил мен Қара Барсуктың жасырынған жеріне жетеді. Бірақ Фил бомба орнатылған лифтінің ішінен шыға алмай қалады да, бомба жарылып қайтыс болады. Боб қылмыскерді ұстай алмайды, Филдің қазасына Бобты кінәлайды. Келвин оны түсінеді, бірақ оны үйіне жіберуін сұрайды. Сонда Боб оған жағымсыз жаңалық айтады. Офицер Харри оның үйін күзетке алуы мүмкіндік алуын айтады, және оның оңайлықпен құтылуы мүмкін емес. Олардың әңгімесі кенеттен үзіледі. Боб шабуыл жасаған мотоциклистпен қырылып жатқанда, Келвин мотоциклмен қашып кетеді. Ол әйеліне телефон соғып үйіне бармай, олардың жаңа психотерапевттің кабинетінде жолығуын өтінеді. Бірақ Келвинді жолда офицер Харри ұстап алады. Ол Келвинге Бобтың психикалық ауытқуы барын айтады. Шын мәнінде Қара Барсук Бобтың өзі дейді. Келвин оның сөзіне сене бастайды. Харри Бобты көрген сәтте бірден бас деп дабыл батырмасын береді. Келвин отбасылық психотерапевтке кешігіп келеді. Здравствуйте, Келвин. Твою мать! Мэггидің қауіпсіздігі үшін Келвин сабасына түсіп ештеңе білдірмейді. Бобпен таныстығын жасырады. Олар рөлдік ойындар ойнайды, бірақ Келвиннің ашуы шығып, айқай шығарады. Әйелі ашуланып кетіп қалады. Келвин дабыл батырмасын басуға әрекет жасайды, бірақ Боб оны тыныштандырады. Боб өзінде ешқандай шифрланған кілттің жоқтығын, және оны табу үшін Келвиннің көмегі қажеттігін айтады. Келвин оған сеніп, халықаралық транзакциядағы маманға апарады. Ол 20 жыл бұрынғы Бобты бүкіл мектеп алдында мазақ еткен Тревор екен. Тревор оларға транзакцияның номерін тез жасап береді. Тіпті бұрынғы болған жайт үшін кешірім сұрайды, бірақ кейін бұл тағы мазақ екені белгілі болады. Ол сол баяғыша адамды кемсітетін әдетін қоймаған екен. Бобтың Треворды оңдырмай ұратынына Келвин сенімді болады, бірақ Боб үнсіз қалып, жай ғана офистан шығып кетеді. Оның артынан шыққан Келвинге офицер Харрис телефон соғады. Ол оның тұрған жерін айтуды және патруль келем дегенше Бобты сол жерде ұстауын талап етеді. Сыртта Боб Келвинге жалғыз ол ғана оны мазақ етпегендігін және оны жалғыз дос ретінде сенім білдіре алатынын айтады. Сонда Келвин шыдай алмай қазір ғана Бобқа сатқындық жасағандығын мойындайды. Харрис Бобты тергейді, бірақ ол ештеңе мойындамайды. Сонда ол азаптау құралдарын әкелуді бұйырады. Ал Келвин күзетшінің көңілін не нәрсеге аударуға болатынын ойластырады. Что за хрень? Келвин кілтті алып тергеу бөлмесіне кіреді. Олар Харристың қолын столға кісендеп кетіп қалады. Боб Келвиннен транзакцияның номерін сұрайды. Шын мәнінде ол келісім болатын жердің мекен жайы екен. Достар координатты бір реттік телефонға қосады да, келісім болатын жер Бостон екендігін біледі. Олар жеке аэродромға ұшақ іздеуге барады. Келвин күзетті алаңдатып тұрғанда, Боб лайнерді ұшуға дайындайды. Олар келісім болатын жерге жетеді. Келвинді көпшілік көретін жерде екені алаңдатады. Ол жақын жерден жерасты парковканы байқайды да, кездесу сол жерде болуы мүмкін екендігін айтады. Боб оны аңғарымпаздығы үшін мақтап, екіге бөлінуді ұсынады. Парковкада Боб сатып алушыны көреді. Жанында көп ер кісілер бар екен. Келвин парковка алдынан Харристі көреді де, Қара Барсук сол деп ойлайды. Ол Бобқа телефон соғады, бірақ ол алмайды. Не істерін білмей Келвин ескерту үшін досына қарай жүгіреді. Бірақ жолдасын атып, Боб қалтасынан флешканы шығарады. Кенеттен өлді деп саналған Фил шығады да, өзін Қара Барсук екенін және кілт сонда екенін айтады. Сатып алушының төзімі таусылады да, екеуінен де флешканы беруді талап етеді. Бұрынғы әріптестер флешканы жерге лақтырған кезде ЦРУ қызметкерлері кіріп келеді, атыс басталады. Өз-өзіне келген Келвин жерде жатқан екі флешканы алады да қашады. Бірақ оның артынан сатып алушы машинамен қуып жете бергенде Боб досын құтқарады. Ашуға булыққан Келвин ештеңе естігісі келмейді, жақын жердегі мостқа қарай қашып кетеді. Бірақ оның сол жағына Боб, оң жағына Фил келеді. Екеуі де оған сенуін сұрайды. Боб пен Фил арасында атыс басталып кетеді. Фил қаруын сүріп алғанда Келвин оны алып алады.
Сасқалақтағаннан ба, ренжігеннен бе Келвин Бобты атып алады. Сонда Фил оған флешканы беруін бұйырады. Келвин Филді де атпақшы болғанда қаруда оқ бітіп қалған екен. Ақырында бар шындық ашылады. Фил Бобтың ешқашан қара барсук бола алмайтынын, өйткені ол сентименталды әлсіз екенін, ал өзінің қазасын ойластырып, әрін алдап соққан ақылды санайды. Келвин өзінің әйгілі прыжогын орындайды. Филді алаңдатуға осы жеткілікті. Боб Филдің арқасынан келіп оны мосттан лақтырып жібереді. Достар бір-бірінен кешірім сұрап, кілтті Харриске береді, түлектердің кездесу кешіне вертолетпен жетеді. Келвин Боб пен Мэггиді таныстырады да, Мэггиден оны бағаламаған үшін кешірім сұрайды. Үшеуі кеш алаңына кіреді. Аз уақыттан соң кештің патшасы мен патшайымын жариялайды. Боб абдырап кештен кетпекші болғанда Келвин оны тоқтатады. Ол дауыс беру системасын бұзып, конкурста досы Бобты жеңетіндей етіп жасап қояды. Көпшіліктің қошеметімен Боб шығып келе жатқанда, алдынан мазақ етіп Тревор шығады. Бірақ бұл жолы Боб оған қарсылық танытып, оны жұдырықпен ұрып құлатады да, ары қарай сценаға көтеріледі. Боб осыдан 20 жыл алдын осы алаңда өзінің жәрдемсіз күйде тұрып бәрі өзін мазақ еткендігін айтады. Ал қазір бәрі керісінше. Оның жанында ештеңеден қорықпауды, өзін қалай бар солай қабылдауды үйреткен досы барын айтады. Боб киімін шешіп тастайды да оны залға лақтырады. Бұл ісіне бәрі шок болады. Арада бірнеше ай өтеді. Боб есік алдында Келвинді аяғы ауыр әйелімен қоштасып болғанша күтіп тұрады. Ол досына ескі затты табыстап, оның Цреудағы алғашқы жұмыс күніне сәттілік тілеу үшін келген екен. Боб, это моя куртка? Да! Да ну иди ты! Да! Ал сіздің бірнеше жыл дос болған досыңыз бар ма? Комментарийда бөлісіңіз, және арнаға тіркеліп, лайк басайық.